Сәлем, достар! Бүгін терезеге арнап обойдан әдемі осындай жалюзи жасайтын боламыз. Бізге керегі осындай жалюзи. Өзіңіздің терезеңіздің размеріне арнап қиып аласыз и осылай гармошка етіп ораймыз. Бұл идеяны мен Эльмира деген келіншектен көрген болатынмын, наверное, қыста или көктемде. Енді ғана қолым жетіп, жасап жатырмын. Осылай немен, мына отверткамен ортасын өлшеп, ровно ортасын тесіп аламыз. Бұған біраз күш керек екен. Ортасын тесіп алғаннан кейін жіп өткіземіз. Жіптеріңіз жылжып кетпес үшін скотчтап қойсаңыздар болады. И соңында скотчпен терезеге жапсырып қоямыз. Қазір сіздерге видеода көрсететін боламын. Мінекей, скотчпен алып жапсырып қойдым. Маған результат өте қатты ұнады. Сіздер де осылай жасап алсаңыздар болады. Всем пока!